Дана, сыныпта қанша оқушы бар? Сыныпта 23 оқушы бар. Оның 8-і қыз бала, және 15-і ұл бала. Онда неге бұл жерде бәрінің суреті жоқ? Бұл жерде тек топ белсенділері ғой. Я? Сонда ортада тұрған қыз топ басшысы ма? Ия, бұл Айгүл. Ол өте жауапты қыз. Үнемі бізге көмектесіп жүреді. Ал қалғандарышы? Олар секторлар. Секторлар ол қалай? Сектор – белгілі бір іске жауапты адам. Сыныпта тазалық секторы. Мәдениет секторы. Оқу секторы болады. Мысалы, тазалық секторы – сыныптың, оқушылардың тазалығын қадағалайды. Мәдениет секторы – түрлі мәдени шаралар ұйымдастырады. Олардан басқа секторлар болмай ма? Әр сыныпта әртүрлі сектор болуы мүмкін. Бәрі түсінікті, рахмет. Ал мына суретте балалар медаль тағып түсіпті. Жарысқа қатысқандар бар ма? Біздің сынып жарыстан қалмайды. Өте ұйымшыл. Бәрі өнерлі, сабақты да жақсы оқиды. Үнемі бірге жүреміз. Мен осы сыныпқа ауысып келгеніме сондай қуаныштымын. Мен де сендер сияқты белсенді боламын. Екінші сабақ. Біздің сыныпта. Бірінші тапсырма. Тыңда. Сұраққа жауап бер. Сана. Сыныпта. Сыныпқа қара. Ал енді сана. Неше орындық, неше парта, неше үстел, неше тақта бар екен біздің сыныпта. Әбдір Шапағат. Досым, мына сынып бөлмесіне не болған? Әр затты өз орнына қоюға көмектесейік. Ол үшін жасырған жұмбақты шеш. Жауабын тінтуірмен дұрыс көрсетсең, сынып бөлмесіндегі жиһаздар мен заттар өз орнын табады. Үстінде есігі, әр орындық әр үстел, оқушылар бесігі. Дұрыс, парта. Үлулі тұр кең алаң, керегімді мен одан жазып алам көшіріп, сүртем сосын өшіріп. Дұрыс, тақта. Жазып-жазып жалықпаған, жаза-жаза арықтаған. Дұрыс, бор. Шұқшетқан кеп әуелі, сені әрбір әріпке, сурет тері әдемі, бұл қай кітап? Дұрыс, әліппе. Жарайсың. Біздің сынып. Шамкенов. Жоп жазбастан жүреміз. Біздің сынып мақтаулы. Өйткені біз сүйеміз дәйім тәртіп сақтауды. Біздің сынып мақтаулы. Оқуда да алдамыз. Біздің сынып өнерлі. Жақсы үйреніп алған біз талай биімен өлеңді. Біздің сынып өнерлі. Еңбекке де қолыпты. Ынтымақты досыңғай, біздің сынып әдепті, біздің сынып осындай, біздің сынып осындай.